Астанада шахматтан әлем чемпион атағы үшін өтіп жатқан матчтың үшінші партиясы тең аяқталды. Әзірге есеп 2-2. Сарапшылардың айтуынша, ойын осылай жалғаса берсе, 14 турдың жоспары орындалмауы мүмкін. Өткені екі гроссмейстерде алдыңғы ойындардағы нәтижені қайталап жатыр. Әлем көз тіккен жарыс туралы әріптесі Асылбек Данияр тарқатып айтады. Қытайлық гроссмейстер Дин Ли Жэнь мен ресейлік гроссмейстер Яни Помнище арасындағы ойынның басталғанына көп болған жоқ. Жалпы ойын барысын осындай комментаторлар халыққа жеткізіп отыр. Мұндай екі арнайы зал бар. Біреуінде қазақ және орыс тілдерінде, ал үшіншісінде ағылшын тілінде ақпарат таратып жатыр. Жалпы бүгінгі ойынның алғашқы жүрісін мерекеге орай ғарышкер, ұшқыш және халық қаһарманы Талғат Мұсабаев жасады. Сегодня я, конечно, первый раз. Мен бүгін бірінші рет осындай жоғары деңгейдегі шахмат ойынына қатысып жатырмын. Бірінші жүріс жасадым. Ол ақ түсті фигура болды. Онымен Ян Непомнище ойнайды екен. Ұйымдастырушыларға осындай айтулы мереке күні шақырған үшін мың алғыс. Біз ғарышқа да шахмат алып барып жаттыққанбыз. Онда тартылыс күші болмаған соң біздің шахматымыз ерекше болды. Магнитпен. Қазір менің жанымда осы ойынды көрерменге жеткізуші комментатор Олжас Менғали тұр. Олжас, айтыңызшы, жалпы ойын барысы қалай өтіп жатыр, басымдық кімде? Бүгін партия, үшінші партия, Ян Непомнище ақпен ойнап жатыр, Дин Ли Жэнь қарамен ойнап жатыр. Партияда ешқандай жаңалық ашылған жоқ. Неге? Өйткені осыдан бір жыл бұрын Аниш Геримен және Дин Ли Жэнь арасындағы партияны толық дәлме-дәл қайталап жатыр. Сол себепті біреудің басындығы бар деп айта алмаймыз. Біз үшін аң-таң, өйткені неге кәсіби деңгейі жоғары ойыншылардың арасында екі рет бір партияны қайталамайды? Негізі мұндай ойындар қанша уақытқа созылуы мүмкін? Естеріңізге сала кетейін, 2021 жылы Дубайда 6-шы партия 7 сағаттан аса өткізілді. Сол себепті ол енді шахматшылардың кәсіби деңгейіне байланысты және позицияның күрделілігіне байланысты. Мысалы, 120 минут беріледі 60-40 жүріске, содан кейін 20 жүріске 1 сағат беріледі, содан кейін 15 минут беріледі, 61-ші жүрістен бастап сізге тағы да 30 секунд қосылады. Сол себепті бәрін қосқан кезде 7 сағаттан асуы мүмкін. Александр Алехиннің бір ерекшелігі, ол үнемі айтатын, мені ұту үшін үш рет ұту керек деп. Ойының басында ұту керек, ойының ортасында ұту керек және ойының соңында ұту керек деп. Дүниежүзі көз тіккен жарыста тек YouTube платформасы арқылы 120 мыңнан 140 мыңға дейін адам көріп отыр. Одан бөлек теледидар арқылы бақылап отырған миллиондаған көрермен бар. Жалпы осылайша бүгінгі жарыстың үшінші партиясы аяқталды. Ертең сағат 3-те 4-ші партияның өтуі жоспарланған. Десе де сарапшылар бұл жоспарланған 14 партияға дейін аяқталып қалуы мүмкін деген болжамды да айтып отыр. Жалпы екі күндік жарыстан кейін шахматшылар бір күн демалады. Бұл әлем чемпионы атағы жарысындағы тігілген жүлде қоры 2 миллион евро. Жеңімпаз оның 60% иемденсе, қарсыласы 40% ие болады.